大家好，我叫穆巴尔克，我现在是一个服装品牌助理人，这就是我的设计，这就是我的家。妈妈 ，kill them。妈妈，这就是我的妈妈，然后她以前也是一个美术老师，我的很多美术基础和一些哈萨克刺绣的设计理念都是我妈妈教给我的。不，қандай кесте ол? Бұл мынау біз кесте деген кесте. Бұл кесте мына қазақ ұлтының бұрыннан келе жатқан дәстүрлі кесте түрінің бір түрі. 我妹妹总是通过她的一些新奇古怪的一些设计来激发我的灵感。 아가, 어? 난 따라. 응. 알겠습니다. Banası가 늘리는. Bağlama көрсетпеген осы екен да, иә? Киімге тігіп берші осы өрнекті. Жарайды. Менше мынаны сәл өзгертіп тіпті де мода қылып саған өзгертпей тігіп берейін, иә? Мақұл, жарайды. 이제 답변한 자가. Иә, жарайды. жаза берейін. 我将传统的哈萨克刺绣图案和现代化的设计制造相融合，让传统的哈萨克图案拥有了新鲜的血液，更容易让现代人所容易接受，也让年轻的一代重新认识哈萨克传统图案，让国家非物质文化遗产用我的方式得以传承和保存下去。这就是我做哈萨克刺绣品牌的原因。 아, 오늘 마이크는 되게 좋다. 와, örneği 가져왔는데 중에 minnekken örneği. Qanday bo'libdi? атақты болыпты. Minekkeyin akemden ala şişenike örneği. Алмастырып беріп Ана, мынаны алмастырып көріңдер. Qanday bo'libdi? Poa, жарасып ketdi bu. Mынау жаңағы Jakovдың әлгі Jakovдың жобалағаны